Биыл өміріміздегі іргелі оқу ордасы оңтүстік Қазақстан мемлекеттік педагогикалық университетін 703 жас түлек бітірді. Олардың 16%-дан астамы, дәлірек айтсақ, 117 студент үздік диплом иесі атанды. Енді олар өз жүрек қалауымен таңдаған мамандықтары бойынша еліміздің ауыл аймақ ірі қалаларында еңбек жолын бастайды. Жастарға ақ жол сәт сапарды 5 жыл оқытқан ұстаздары тіледі. Білім ордасының университет мәртебесін емдегеніне көп бола қойған жоқ. Институт болған 80 жылдық тарихында да талай нарқасқаның талабын ұштады. Биылғы түлектерде солардан бір қадамда қалмақ емес, заманауи еңбек нарығына нағыз қажет мамандар. Бұл оқу, тәрбиелік және ғылыми жұмыстардың жүйелі әрі табысты жүргізілуінің арқасы. Биыл бізде 6 факультетте 703 студентіміз білім алып, диплом алып жатыр. Оның 117-сі, яғни 16,4% үздік дипломмен бітіргелі отыр. Және осы студенттерімізді бітіре отырып, олардың арқалап ғылыммен, біліммен дамуына жол сала отырып, олардың ғылыммен даму үшін биыл біз университет атанғалы магистратура мен докторантура ашып жатырмыз. Осы университет атанғанымызға 6 ай болды. 6 айдың ішінде 14 мамандық бойынша магистратура, 7 мамандық бойынша докторантура аштық. Яғни осы бітірген үздік студенттерімізді болашақта ғылым жолына бағыттай отырып, еліміздің ғана емес шет мемлекеттердің де дамуына үлес қосатын жеке тұлға болып қалыптасуына үлес қоссақ деп отырмыз. Бұл күн жас мамандар жадында ұзаққа сақталары сөзсіз. Себебі білім ордасы әрбір жасқа таңдаған мамандығының қыр-сырын меңгертіп, болашақ кәсібіне құрмет сүйіспеншілікпен қарауды үйретті. Жас түлектердің басым бөлігі университетте үздік оқып, қоғамдық жұмыстарға белсене араласты. Солардың бірі президенттік стипендия иегері Айдана Нұрмұханқызы. Салтанатты жиынға келген түлектің жүзінен толқу мен қуаныш сезімдері қоса байқалады. Бұл жерде біз айқын мақсаттар қойып, болашаққа деген сенімізді нықтадық. Осы 4 жылдың түйінінде біз бұл жерден білім ғана алған жоқпыз, рухани байлығымызды молайттық. Өмірге деген өз көзқарасымызды нығайттық. Осы біз 4 жылдың түйінінде біздің бала жанның бағбанына айналған ұстаздарымыздың ерекше қамқорлығына бөлендік. Жас түлектерді ұстаздары мен ата-аналары олардың өміріндегі маңызды кезеңімен құттықтады. Өмірге еңбек жолына аттаған алғашқы қадамдарына ақ жолмен сәттіліктер тіледі. Ал университет түлектері мен ұстаздары ата-аналарының сенімін ақтап, елімізге, отанымызға адал еңбек етуге уәде берді. Дана Мырзахадыр, Уәлихан Қожақ, Талғат Ербеков, Ербол Махашев, оңтүстік ақпарат.